Кез келген елдің демографиясы оның ішкі саясаты мен экономикасына тікелей әсер етеді. Еліміздің демографиялық өсімі кейінгі жылдарда жақсы өсімде, бірақ бала сүйе алмай жүрген отбасыларға жәрдем ету мақсатында мемлекет басшысы 2020 жылдың 1-ші қыркүйегіндегі жолдауында аңсаған сәби бағдарламасын жүйеге енгізу керектігін атап өткен болатын. Отбасылы демографиялық ахуал зор алаңдаушылық тудырып отырған мәселе. Өкінішке қарай, Қазақстанда әрбір 6-шы отбасы бала сүйе алмай отыр. Сауалнама көрсеткендей, отандастарымыздың 20%-ға жуығы мұны ажырасуға негіз болатын елеулі себеп деп санайды. Біріккен ұлттар ұйымының еліміздегі халық санының өсіміне қатысты болжамы Орталық Азиядағы көршілес мемлекеттермен салыстырғанда көңіл көншітпейді. Үкіметке 2021 жылдан бастап аңсаған сәби арнаулы бағдарламасын жүзеге асыруды тапсырамын. Экстракорпоральды ұрықтандыру бағдарламалары бойынша бөлінетін квота санын 7000-ға дейін, яғни 7 есе көбейту қажет. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің айтуынша, мемлекет басшысы 2021 жылы бастамашылық еткен аңсаған сәби арнайы бағдарламасын іске асыру нәтижесінде 8000 әйел жүкті болып, 5000-нан астам сәби дүниеге келді. Сонымен қатар Денсаулық сақтау министрлігінде арнайы аңсаған сәби бағдарламасы жасалды. Осы бағдарламаның аясында өңірлердегі бедеу жүктен есепте тұратын науқастардың тізімі сүтлендірілді. Сонымен қатар әр өңірдегі босану жасындағы ер азамат пен қыз келіншектердің санына сай өңірлер кескіндемесінде осы 7000 квотаны бөлінді. Одан басқа біздің мәміс жүйесі бойынша қызмет көрсететін экоорталықтардыңға осы медициналық көмек көрсету, экстракорпоральды ұрықтандыру жүргізу үшін жаңағы 7000 квота бөлінді. Ол қазіргі таңда айта кететін болсақ, еліміз бойынша 31 экстракорпоральды орталық бар іске асыратын. Соның 19-ы осы мәміс жүйесі арқылы тегін экстракорпоральды ұрықтандыру жүргізу қызметін көрсетеді. Аңсаған сәби бағдарламасына кімдер қатыса алады? Бұл бағдарлама бедеулік диагнозы қойылған пациенттерге арналған, яғни отбасылық жұптарда, жеке адамдарда қатыса алады. Талаптары: бағдарламаға жүгінуші Қазақстанның азаматы болуы тиіс және денсаулық сақтау министрлігі белгілеген медициналық талаптарға сәйкес келуі керек. Сондай-ақ бағдарламаға қатысатын адам ерікті түрде жазбаша келісім береді. Осы 3 жылдың ішінде 20000-нан аса әйел отбасы осы экстракорпоральды ұрықтандыруға қол жеткізді. Соның арқасында бүгінгі таңда 8000-ға жуық әйел жүкті болып, 6000-ға жуық бала дүниеге келді және бүгінгі таңда 2000-ға жуық әйелдер жүктілікпен есепте бақылануда. Енді жалпы бала туу көрсеткіші біздің еліміздегі көрсеткіш Еуропаның алдыңғы мемлекет жаңағы озғыр клиникаларының көрсеткішіне сай пара-пара келеді. Ол өте жоғары көрсеткіш, яғни 38%-ға дейін өзінің нәтижелерін көрсетіп тұр. Бірақ тағы айта кететініміз, министрліктің негізгі бағыты бұл насихаттау емес, экстракорпоральды ұрықтандырудың негізгі біздің мақсат халықтың арасында алдын алу шараларын жетілдіру, яғни профилактикалық шараларды дамыту, насихаттау, жастардың арасындағы сауықтыру жұмыстарын жүргізу арқылы бедеулікке жеткізбеу негізгі біздің мақсатымыз, яғни ол жасөспірімдер арасында насихаттау жұмыстарын жүргізу. Жалпы қоғам болып, отбасы болып біз осы бағытта бірге жұмыс жасауымыз керек. Мамандар үміткерді медициналық тексерістен өткізгенде жатырдың туа біткен немесе жүре біткен ауытқулары, соматикалық және психикалық бұзылулар, аналық без ісіктері, жедел қабыну және кез келген локализация онкологиясы, денедегі қатерлі өскіндер секілді мәселелер болған жағдайда дәрігерлер экстракорпоральды ұрықтандырудан бас тартады. Айта кетсек, Қазақстандық репродуктивтік медицина қауымдастығы 2008 жылғы 2-ші қазанда құрылды және бедеулік некені емдеумен айналысатын акушер, гинекологтар, андрологтар, эмбриологтар, генетиктер, психолог мамандарын біріктіреді.